Ақтауда тағы бір қаршадай қызды зорлап біте жаздады. Бұл жолы өзге азаматтың бүлдіршінді жетектеп бара жатқан көрген көршілері араша түсіп аман алып қалды. Оқиға кеше тал түсте Ақтау қаласының 20-шы шағын ауданында болған. Сол үйдің тұрғындары шамамен 6 жаста қызға зұлымдық істемек болған адамды ұстап полицияға тапсырды. Бұл Ақтау қаласының 20-шы шағын ауданындағы 35-ші үйдің ауласы. Оқиға кеше дәл осы жерде күндізгі сағат 2-лер шамасында болған. Ойын алаңында ойнап жүрген қыз баланы белгісіз біреу көп пәтерлі тұрғын үйдің кіреберісіне қарай жетектеп бара жатқан көршілері көріп қалады. Еш күдіксіз бейтаныс адамның соңынан ере барған бүлдіршіннің көршісі азаматты 3-ші қабатқа жеткенде тоқтатқан. Қаршадай қызды қолынан жұлып алған тұрғын бірден анасына апарған. Мен түсініп қалдым не болған жағдай. Артынан қуып барып сол жігітті ұстап алдым. Ұстап алдым да сол жерде 102-ні шақырып ұстап отырдым. 102 келгенше сұрадым, неге кішкентай қызды алып баратсың дедім. Мен кішкентай қызды 5-ші этажға бірдеңе сұрайын деп алып баратсың деді. Ал сол үйдің тұрғындары қызды алып кеткен азаматты бұрын соңды бұл жерде көрмедік дейді. Анасы да ол азаматпен мүлде таныс емес екенін айтыпты. Енді жас балаға қатысты күш қолданбайық, азғындық әрекеттер жасамақ болған үшін күдікті азаматқа қылмыстық іс қозғалды. Ақтау қалалық полиция бөліміне түрі азиаттық ер адам ойын алаңында кішкентай баланы алып кеткен туралы хабарлама келіп түсті. Содан кейін ер адам оны үйдің кіреберісіне апарып, оған азғын әрекеттер жасауға тырысқан. Оқиға орнына дереу полиция тобы шықты. Тергеу барысында күдікті ұсталды. Ер адамға қатысты қылмыстық кодекстің 124-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша іс қозғалды. Маңғыстау облыстық полиция департаменті. Кішкентай қыздың көршілері арам пиғылын іске асырмаса да ол азамат еркін жүрмеуі тиіс дейді. Махаббат Нұржанқызы, Сәбит Амангелдіұлы, Информбюро, Маңғыстау облысы.